Армыстар эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы студияда Мерлан Алтынбек. Қазақстан Республикасы премьер-министрінің бірінші орынбасары Асқар Мамин бүгін қалаға келді. Үкіметтің жұмыс тобы алдымен Ақтөбе рельс арқалық зауытына, үй құрылысы комбинатына барды. Кейін металл құрылғылар шығаратын өндіріс орында болды. Мұнда кәсіпорынның жұмысымен танысып, шешімін таппай тұрған мәселелермен танысты. Тақырыпты тілшіміз жалғастырады. Үкімет басшысының бірінші орынбасары Асқар Мамин Ақтөбеге жұмыс сапарымен келді. Қаладағы ірі өндіріс орындарының жұмысымен танысқан вице-премьер тау-кен саласына қажетті металл құрылғылары шахта үшін тіреу шығаратын өндіріс орнында болды. Каспи плюс серіктестігі болат кесекке қажетті шикізатты Қарағандыдан алып отыр. Сондықтан бұл жерде шығарылатын өнім 100% қазақстандық мазмұнды құрайды. Жаңа өндіріс орнында 30 адам жұмыс істеп жатыр. Жыл басынан бері құны 145 миллион теңгенің өнімі шығарылды. Кейін жұмыс тобы облыстың даму көрсеткішімен танысты. Қазір мынау 98-де 8 болды. 11 айда 99-да 4. И по итогам года выйдем, как вы сказали. Инвестиции, ну, сельское, понятно, инвестиции то же самое. Жилье, тем более сейчас для перевыполнения. В общем, барлық показателдер. У нас будет выше, чем было в Болтаргомысалстрахана. Ну, инфляция будет ниже, безработица будет ниже, налоговое поступление будет перевыполнение, бәрін касаемся. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев бірқатар мәселелердің үкімет тарапынан шешілетінін алға тартты. Мәселен, Теңізшевройлдың тапсырыстарын орындауға ақтөбелік кәсіпкерлер дайын. Алайда Алпауыт компания әлі күнге дейін қазақстандық тауар өндірушілерді жанына жуытар емес. Сонымен қатар еліміздің батыс аймағы мұнай компаниясы кеңейген кезде кадр дайындап беруге әзір. Мынау біздің, мына жаңа айтқан китайский проекты. Вот здесь вы нас поддержите, пожалуйста. Потому что со всеми подписали, а движение жоқ. Бұл мынау стоит почти 1,5 миллиарда долларов. 3000 рабочих мест, не говоря уже налоговых отчислений. Осы біздің постановшы вопрос. Сонымен қатар үкімет басшысының орынбасарына жер қойнауын пайдаланушыларды ерекше назарға алуды ұсынды. Себебі жергілікті кәсіпкерлер экономикалық әлеуметтік міндеттерін орындауға құлықсыздық танытып отыр. Алтынай Сағындықова, Сергей Калашников, Тәулік. Вице-премьер Асқар Мамин жақында ашылатын көлік логистикалық орталық пен оған көршілес орналасқан құрылыс гипермаркетінде де бас сұқты, бірақ мейман бұл жерде көп іркілмеді. Көлік логистикалық орталық жылына 70 мың тоннадан астам жүкті қабылдап, сақтай алатайына 760 миллион теңгенің тауар айналымы болады деп болжанып отыр. Қазір нысан 98%-ға дайын. Қойма тауарға толтырылып жатыр. Жүкті түйу түсіру, қойманы басқару жүйелері сынақтан өтуде. Мұнда азық-түліктен бастап, киім-кешек, ойыншық, ыдыс-аяқ, тұрмыстық заттар 3 ай сақталады. В ближайшее время этот комплекс должен быть выведен на проектную мощность. Логистикалық орталықтың қуатын артыруды көздеп отырмыз. Айына 65 вагон мен 55 жүк көлігін қабылдауды жоспарлап қойдық. Жаңа жылдық мерекелер қарсаңында жүк айналымы өседі. Кешен бүкіл батыс аймағына қызмет етуге қауқарлы. Орал, Ақтау қалаларының жүктері осында сақталатын болады. Қоймада 100 адам жұмыс жасайды, техниканың бәрі Германиядан әкелінген. Көлік логистикалық орталықтың құрылысына және нысанды жабдықтауға 1,4 миллиард теңге жұмсалған. 1 желтоқсанда толық қуатымен жұмыс жасай бастайды. Премьер-министрдің орынбасары Асқар Мамин бастаған астаналық меймандар орталыққа жақын тұрған шебер құрылыс маркетіне де соғып кетті. Әлі ашылмаған дүкеннің сауда қатарларын аралап шықты. Гүлвира Сейтянова, Жасан Жыбай, Тәулік. Суда құтқару қызметі балықшыларды сақтыққа шақырады. Өткен жексенбіде мұздың үстіне шыққан 3 адам суға батып кете жаздаған. Құтқарушылардың айтуынша, екеуі саяжай тұрғындары. Олар Елек өзенін кесіп өтпек болғанда мұз опырылып түскен. Қауіпсіздік ережесін бұзғандардың біреуі балықшы. Соңғы екі күннің ішінде бізге 7 шақырту түсті. Төтенше жағдай Елек өзенінде болған. Мұз опырылып суға түсіп кеткен 3 адамды құтқарушылар аман алып шықты. Ал Мәскеу ауданындағы жер үйлердің бірінде қария қамалып қалған. Оқиға орнына жедел топ жеткенше 86 жастағы зейнеткер көз жұмған. Бүгін таңғы 7-лер шамасында жаңа Әлжан элеватор ауданында автобус пен Нива көлігі соқтығысып 4 адам жарақат алды. Олар ауруханаға жеткізілді. Хабарымыз одан әрі жалғастырамыз. Қалалық әкімдік өкілдері мен депутаттардан құралған жұмыс тобы шаһар көшелерін тексеруді жалғастырып жатыр. Бүгін олар Бейбітшілік, Жеңіс даңғылдары мен Моресев көшесіндегі шағын дүкендерді аралап көрді. Санитарлық талаптарға сай емес, түнгі сәулелі сәндік жарықтандырулары жоқ нысан иелеріне ескерту жасады.
Депутаттар бүгін қала көшелерінің тазалығын тексерді. Бейбітшілік, Жеңіс даңғылдары мен Маресев көшесінің бойындағы шағын дүкендер және дәріханалар аралады. Комиссия мүшелері ғимарат ішіне бас сұқпас бұрын оның сыртын бақылап шықты. Олардың айтуынша, Бейбітшілік даңғылындағы мына дүкеннің сырт келбеті санитарлық талаптарға сай келмейді. Базардың маңайында сіз адам көп жүреді, ауылдардан келіп жатады. Қаланың бет келбеті дұрыс болу керек. Витраждарыңыз таза болу керек. Не, оны тазартып отырды, жаңағыдың бәрін сұртып отырмыз. Басқа елдерге, басқа елдерде мен дүкенді ашардың алдында бәрін тазалап жуып қояды. Жеп сондай. Көрмей тұрмын. Керісінше, дүкен иесі алдағы тұңғыш президент тәуелсіздік мерекелерін естен шығарған сыңайлы. Жаңа жылға дайындықты ерте бастап кетіпті. Нысан сыртын Шырша мерекесіне сай әрлендіріп қойған. Осы бізде тәуелсіздік күні, одан кейін жаңа жылымыз бар, сіз алдын ала жаңа жылға дайындалып қойыпсыз, да? Қалалық әкімдік өкілдері мен мәслихат депутаттары ғимараттар мен оларға тиісті аумақтарды абаттандыру ережелерінің сақталуы, жарнама құрылғылары мен маңдайша жазбаларының заңға сәйкестігін тексерді. Оған қоса қоқыс жәшіктерінің болуы, түнгі сәндік сәулелі жарықтандырулар мен қамтылуы да басты назарда. Нысан иелеріне 1-2 күн бұрын ескерту жасалған. Қаланы абаттандыру бойынша ереже бар, әкімшілікпен бекітілген. Соны міндетті түрде орындау керек олар деген. Ескертеміз, ескерткеннен кейін уже тексеріледі. Бұл көшелер бойынша жауапты қызметкерлер бекітілген. Одан басқа бізде управляющий компаниялар бар, олар қарайды. Сосын енді адам дүкен ашқаннан кейін дұрыс сайлы ұстау керек қой. Сол талап қоямыз. Бүгін ескерту алған нысан иелері мәселені бір апта ішінде шешулері қажет. 7 күннен кейін ғимараттар қайта тексеріледі. Еске салса, қаланың тазалығы мен көркейтілуін бақылайтын 34 жұмыс тобы құрылған. Әсел Салимова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Бүгін 12-ші ақшам ауданында орналасқан халыққа қызмет көрсету орталығында қамқор акциясы өтті. Жұмыспен қамту орталығының мамандары тұрғындарға мемлекеттік бағдарламалар арқылы жұмыс табудың бағыттарын түсіндірді. Әлеуметтік көмек түрлері туралы мәлімет берді. 8 акция шеңберінде бізде 68 адам жұмыспен қамтудың белсенді шараларына қатыстырылды. Атап айтатын болсақ, жаңа өрлеу бағдарламасы жобасы аясында 33 адам бізде әлеуметтік тұрақты жұмыспен әлеуметтік жұмыстарға орналасу арқылы қосымша қаржылай көмек алды. Соның ішінде тұрмысы төмен 33 тұрғынға өрлеу бағдарламасы аясында ай сайынғы жәрдемақы тағайындалған. 25 адам қоғамдық жұмысқа тартылды. Қазір қалада жұмыссыздық деңгейі 0,14% шамасында. 1025 адам жұмыссыз ретінде есепте тұр. Облыстық және қалалық қорғаныс істері жөніндегі ведомстволар қызметкерлері бүгін донор болды. 30-дан астам әскери қызметкер кезек-кезегімен облыстық қан орталығына барып, тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай ұйымдастырылған акцияға үн қосты. 25 игі іс акциясы кезінде донор болған офицерлер арасынан сирек кездесетін қан тобы анықталды. Ақтөбе облыстық қорғаныс істері жөніндегі департаментінің әскери қызметкерлері және Ақтөбе қаласының басқармасының қызметкерлері осы акцияға өзінің үлестерін қосып, осы қан орталығына қан беріп, сол банк, қан банкісіне толтыру өзі шешімдерін қабылдады. Бұл акцияға 30-дай адам қатысып жатыр қазір. Облыстық қан орталығында қан қоры толық. Дегенмен теріс резусты 1-ші, 2-ші, 3-ші және 4-ші қан тобына қажеттілік сезіледі. Себебі өңірдегі ауруханалардан күніне 50 сұраныс түседі. Көбі жол көлік оқиғасы мен жоспарлы күрделі операцияларға қан алады. Нөмірі 61-ші орта мектепте кітап оқы акциясы жалғасып жатыр. 1-ші желтоқсанға дейін өтетін шара басталғалы, бері білім мекемесіне 1000-ға жуық кітап жиналған. Бүгін Назарбаев зияткерлік мектебінің ұжымыда оқу ордасына 500-ге тарта кітап сыйлады. Заречине 3 аудандағы жаңадан бой көтерген номер 61-ші орта мектептің кітапхана қоры бүгін жаңа кітаптармен толықты. Түрлі жанрдағы кітаптарды білім мекемесіне Назарбаев зияткерлік мектебінің жұмыс сыйлаған. 475 кітап арнайы буккроссинг акциясы кезінде жиналыпты. Өздеріңіз білесіздер, біздер жаңару мақсатындағы білім беру саласында үлкен жаңару форматындағы экзамендер келеатыр. Соған байланысты біздер қазір балалар көптеген телефонмен айналысқаннан гөрі кітап оқу мақсатында. Олар эссе жазады.
жазу керек, алдағы уақыттарды эссе жазу үшін бала бірінші кітап оқу керек. Кітапты балалар көбірек оқыса, эссе жазуға және тағы да басқа шығарма жазуға деген сияқты үлкен қызығушылықтар артады деп ойлаймын. Қазіргі таңда біздерде энциклопедиялар көпшілігі балаларға, бастауыш класстарға көбіне энциклопедиялар әкеліп жатыр, әртүрлі тақырыптардағы. Ал жоғары класстардағы бүкіл ана көркем шығармалардың барлығы жинақталуда. Ол қазіргі 19-шы ғасыр болсын, 18-шы ғасыр болсын, қазіргі әдебиетіміз болсын, барлық саланы қамтып, барлық көркем шығарманы жинақтаудамыз. Кітап оқы деп аталатын акцияға ұстаздармен қатар ата-аналар да айрықша атсалысты. Номер 61-ші орта мектепке ата-аналар 500-ге тарта кітап әкеліп берген. Мектепке кітап жинау шарасы 1-ші желтоқсанға дейін жалғасады. Оқушыларының үйренген, өздерінің жақсы анау істері, мысалы жаңағы роботы, техниканы қалай жасап атыр, тағы басқа түрлі қызықты істерін барлығын жаңа мектептің оқушылары қабылдап көріп жатса, бұлар да бұлысты одан сайын әрі қарап дамытып, өз мектебінде сол балаларды осындай бағытта тәрбиелейік деген шарамен ұйымдастырып жатыр. Бұл өте орынды, өте жақсы. Одан өзге бүгін Назарбаев зияткерлік мектебінің педагог кураторлары тез бөлісу бағдарламасымен робототехника автомодельдеу бойынша шебер класстар өткізді. Алтын теңге Қазақстан Республикасының ұлттық валютасының енгізілу тарихы атты кураторлық сағаттар ұйымдастырылып, оқушылар өз жобаларын қорғады. Асел Салимова, Алексей Оразов, Тәулік. Өткен күннің басты жаңалықтары осындай. Осы және өзге де хабарларымыздың бейне жазбаларын youtube.com сайтындағы рекетабар арнасынан көре аласыздар. Амандықта жүздескенше.